Сәлем достар, сіздермен бірге мен Нұрберген. Бүгін біз өзім құрастырған битбоксты көрсетемін. Ендеше кеттік. Достар, өзімнің битбоксым, өзім құрастырған. Өте ұрлатып жүрмеңіздер. Осы видео сіздерге пайдалы болса, лайктарыңызды басыңыздар. Осы видеоның астында подписаться деген қызыл кнопканы бар. Осы қызыл кнопка бар. Сол басып, қоңыраушаны басыңыздар. Менің жаңа видео кірсе сіздерге белгі береді. Осы шағын битбоксты өзім құрастырдым. Негізі көбісі жазып, неге комментарияға сен Майнкрафт түсір, Майнкрафттан эльп түсірші деп. Майнкрафтты түсіремін мен. Жақында түсіремін бірақ. Қазір мен Майнкрафт бар ғой менде, просто не бар, не жоқ менде. И видео түсіруге арналған программа жоқ. Мобилден сондай бір нәрсе. Бірақ мен мобилден түсірмеймін, мен Do Recorder деген бар, сондай бір приложениемен түсірген бұрын. Сол достар, осындай сұрақтарыңызға мен жауап бердім бүгін. Бүгін мен қысқаша видео түсірген болатынмын. Қазір түс болды. Жаңағы айтқанымды ұмытпаңыздар. Осы видеоның астында лайктарыңызды басып, подписаться деген қызыл кнопканы басып, қоңыраушаны басыңыздар. Ендеше видеомыз аяқталды.